Динара ғалымғызы жайлы, тағы да басқа ақпарат етесіз ба? $1000 берсеңіз, бәрінде айтам. Сізбен бір сахнада тұру мен үшін үлкен құрмет. Менің саған айтатын шұғыл жаңалығым бар, мақсат. Тергеу біткенше, сіз ода отыратын боласыз. Қалай сіз орныңызға отырыңыз? Сен кетейін дедің бір жақ. Ешқайда қашылмайсың енді. Кілтті маған беріңіз. Әйтпесе бар күшімен айғалаймын қазір. Мен қорықтайын дедім ба сен? Кілт керек пе мені? Ала ғой, келе ғой жақындап. Жақындай ғой енді. Жақындамаңыз маған. Сен? Жақындамаңыз маған. Сен? Тиіспеңіз. Бәрі жақсы ғой, дайындама. Бәрі жақсы ғой, сен. Тиіспеңіз деді ғой маған. Әсел, сен қалай түсінбейсің? Сен жоқ деген сайын мен күшейе беремін ғой. Жақындамаңыз, мен қазір жолдасыңызға бәрін. Мұнда не болып жатыр? Тыңда, біз басында қаншаға келістік? $1000 ғой? Мен келістілген ақшаны әкеп отырмын. Бірақ $20 емес. Жағдай өзгерді? Әбден жеңіл ақшаға құныған деген екенсің, ә? Қалай ақша табу керектігін сен үйретпей қойшы ма? Түріңе қарасам, ауыр жұмыс жасап көрген адамға ұқсамайсың. Ал мен өмір бақи елдің кір қоңын жуымен келем. Енді сол бұлықтың арқасында байытын кез туды. $1000 сізге керек емес сияқты деп. Бұл менің уақытымның ақысы. Сен қалған ақшаны тапқанша, ақпаратты ешкімге бермеуге сияқ. Мұнауың тым көп. Тауар кімде, бағанында сол қоя, түсіндің бі? Қалған ақшаны тапқанда хабарласарсың. Сонымен мұнда не болып жатыр? Мен қазір барлығын түсіндіремін сізге. Түсіндіреді мәс! Сен үйге кімді алып келесің, жаныма мынау кім? Қайдан алып келдің, анын баланың жанында емес бұның орны. Жүзікшілердің қасында бұныңқа. Сіз не деп тұрсыз сөзі? Бала деген жылайын деп жатыр. Екі көзі менде ойы жаман. Ол өтірік айтады маған сеніңші. Ол мені зорлайын. Өтірік айтады, зорлайын дейді, анау кім деп тұр өзі? Мұна қыз зорлайын ба мен? Қызық анау. Сөйлесін ол мен өзіме, сөйлесе ма мен? Шалбарың мынауын байла. Уайымдамаңыз, мен сізге сенемін. Кімнің өтірік айтып тұрғанды мен жақсы білемін. Жан, сен дұрыс түсінбедің, сен бірінші тыңдаушы бізді. Баланы сыртқа алып шықшы. Мен күйеуіммен сөйлесіп алайын. Әсел, болшы. Көрінір, баланы жылатындар ән. Жан, сен дұрыс түсінбедің, сен бірінші тыңдаушы мені кім, қалай, не істеп жатқан болған жоқсың. Сен бұрынғы әдетіңе қайтадан бастың ба? Сен маған сенесің ба? Сен бұрынғы әдетіңе қайтадан бастың ба деймін саған? Сен тыңдасай бірінші, не болған мына жерде? Айдалада қызға сенесің ба, маған ба? Басыма, бәле болдың ғой тек. Мынаның бәрін қайтадан енді реттеу керек, жинастыру керек, орнына қою керек. Түбі бір мұрынға нәтіне жұмыс емес қой, қарындас. Жене салас, ештеңе етпейді. Мынау үлкен ірі пияздарыңнан өтіп. Тарт қолыңды. Мен саған рұқсат берген жоқпын. Үйбе, мен бұның бәрі тегін алайын деп отқан жоқпын ғой. Не болсын шыма, өлшеп бер пияздарыңнан. Мен саған сатқым келмей қалды. Сен олай істейтін құқығың жоқ, түсіндің ба? Өлшеп бер. Неге жоқ? Бар. Өзіме би, өзіме қожамын. Сатқым келе ме сатамын, сатқым келмей ме сатпаймын. Мына жердің хозяйкасы Шолпан апай шығар, түсіндің ба? Шолпан апай жоқ, сол үшін дәл қазір мен қожайынмын. Не деген өз? Бір кіп кішкене болып ұрысқа қыз екесің сен де бір. Өлшеп бердің ғой пияз. Өзіңе қарап ал. Сен қызбен салғыласып тұрсың ғой, еше қоймайды. Короче, алмай ақ қойдым мынандай пияздарыңды, ештеңе қажеті жоқ. Ертең ішім ауырып, жататын шама жоқ. Біле білсең, менің мына пияздарым денсаулыққа өте пайдалы, дәрумендері өте көп.
сол аяқ болсын, алмай ақ қойдым, түсіндің бе? Ойбай, алыңызшы, алыңызшы, басыңды қатырып жібердіңіз ғой. Базар үлкен, басқа жерден алам, қарындас. Алла бер бар. Алған пиязың бар ғой, удай ашты болсын. Құмығай горелла. Қайда жолып өткен? Туымнан. Сіз қайда жолып кеттіңіз? Не дейсіз? Айтарлықтай жақсы жаңалық жоқ. Біліп едім со, жамандықтың болатын. Жаңа терапия жасаймыз ба? Сол терапияның өзі көмектесе алмай қала ма деп қорқам. Данияр Седович, сіз не деп тұрсыз? Динара, ота жасау керек. Операция? Және оны тездетіп жасамасақ үлгірмей қалуымыз мүмкін. Толқын, қорқытып жібердің бе, кешіріңіз. Келіңіз көмектесей. Жоқ, жоқ, жоқ. Әуре болма. Қайдан келдің? Есіңізде ме? Алдында оның жайлы айтып едіңіз қой? Айтайын дегенім, сол оның болады. Ақырын сөйлей. Жақсы. Саған сендім делік. Олай болса, маған астыңғы қабатта кімнің жасырынып жатқанын айтасыз ба? Мен саған айтқам, ақша болған кезде сөйлесеміз деп. Пысығын қарыш. Операция жасау біздің соңғы үмітіміз еді. Қалай дегенде, бүгіннің боларын бәріміз білдік қой. Жаман айтып келмейді дейді, бірақ сол бүгін болмаса екен. Өмір біздің қиялымыздағыдай өрбейтін ертек емес. Адамның айтқаны бола бермейді. Мен өз өмірімді ертегімен салыстырмас едім. Бірақ көпшілік сіздің орныңызда болып, сіз сияқты өмір сүруді армандайды емес пе? Көпшілік. Не біледі ол көпшілік? Мен ана хатты оқығаннан кейін бір түн ұйықтаған емеспін. Олар оны біле ме? Айтпақшы, сізді қорқытып жүрген адамды анықтай алдыңыз ба? Ол оны жарылатын болса, мен біткен жерім сол болады. Сіз ауқатты адамсыз. Жоқ дегенде көп шаруаны ақшаның күшімен шешесіз. Мысалы, сонда адам маған қабарласса... Сізге қабарласса? Не істер едіңіз қабарласса сізге? Айтыңыз маған. Енді... Мен сіз сияқты танымал емеспін. Жай ғана дәрігермін. Табысым да көп емес дегендей. Анашым! Үйдесіз бе? Балам, бүгін келетінді айтпадың ғой, шарым. Тосын жиі сайын деген ғой, мам. Қарның ашқан шығар. Қоя беріңіз, қоя беріңіз. Ой, батырым менің. Маман, оғымдікі? Менің де тосын сайын бар. Жаңалық, сенің бөліміңді екі қызға шалға беріп бірақ. Жаңалық деп соны айт. Сонда мен қайда іштім? Ой, көңілсесе бәрі де сият. Мама, шыныңыз айтыңыз, сізге ақша жетпей жүр ма? Барлығы жетеді, тек жетпей тұрғаны күйерің ғой. Бана... Басталды дейсі ғой айтып. Енді өзің қыстаппаған соң, мен көмектесейін дедім. Енді
бір емес екі ару болады қасыңда. Қалағаныңды таңдап ал. Сонда екеуінің біреуді ойламай қалса не істейміз? Мама, сіздің чайыңызды сағандым, чай ішейікші. Қоя берейін чай. Ай, тым болмаса бірі ұнатса екен мен батырымды. А, қазір. Ой, болай. Васил, ренжімеші. Жақсысың ба? Иә, барлығы жақсы. Бірақ бағана болған жағдайдан кейін қатты ыңғайсызданып тұрмын. Менің шынымен де ешкімім жоқ. Васил, мен сені мүлдем кінәлап тұрған жоқпын. Саған дейін де екі бала күтушім болған. Біреуіне сенбей қуып жіберіп едім, ал екіншісі өзі қашып кетті. Ал бүгін бәрін өз көзіммен көріп тұрмын. Өте өкінішті. Жарайды, бәрі жақсылыққа. Қайта тіс дәрігер мені ерте жіберген жақсы болды. Әйтпесе, сен өміріңді бастан кесен шығарар ма еді? Егер де арыз жазам десен, мен сен жанында боламын. А, жоқ, мен сіздің отбасыңызды бұзғым келмейді. Ең бастысы, жаман еш нәрсе болған жоқ. Отбасым енді қызымыз екеміз ғана. Ертен ажырасуға арыз жазам. Отбасылық өмірім де, декреттік демалысым да бәрі де бітті. Жұмысқа шығым керек. Ал кішкентай құмар еді. Енді бізге, қызымыз екемізге күні бойы қасымызда жүретін толыққанды бала күтуші керек. Саған сол ұсыныс қалай? Күтпеген ұсыныс болды ғой. Сенім артқаныңызға көп рахмет. Бірақ мен емтиханның нәтижелерін күтіп жүрем. Оқуға түсіп, студент болу арманым. Жақсы, оққан жақсы, оқу керек. Оққан адам жерде қалмайды. Бірақ есіңде болсын, ешқашанда ешкімге сенуші болма. Егер де пландарың өзгеріп жатса, маған хабарласарсың. Сені қуана-қуана күтеміз. Жарайды. Аха. Бүгінгі болған жағдайдан кейін қатты шаршап тұрмын. Ренжімесең, мен кеттім. Иә. Ренжімеші тағы да. Сау болыңыз. Жақсы. Тізімді қатесіз мұқият толтырыңдар. Оқуға тек қана жасылмен белгіленген талапкерлер ғана түсті деген сөз. Өткен жылғыдай қатерес жүрмеңдер. Сіз фамилиясы бірді екі сөзден жел айтып тұрсыз ба? Әй. Я, бүкіл қалай естіп шулап еді ғой. Министрліктер сол жағдайды әлі күнге дейін бетіме басады. Бұл жылда шу болмасына күмәнім бар. Біз ешнәрсе істей алмаймыз. Қыздың жайғана жолы болмады. Өте талантты қыз. Тіпті Динара ғалым қызының өзі мақтаған еді ғой. Егер ол шынымен талантты болса, келесі жылы тағы түсер. Бірінші сынаққа төтеп бере алмаса, ол яғни өнер адамы емес. Өнер жолы оңай жол емес. Бірақ әнге, өнерге тым қызығушылығы жоқ Санжардың оның орнын тартып алған өкінішті бірақ. Жетті азамат. Бұл туралы миллион рет айттық қой. Біз бай қуатты отбасының дәстүрін бұза алмаймыз. Исмаил ва тізімде жоқ. Болды, бітті. Ох. Дамир мырза. Мен сіздің күн сайын біздің үйге такси шақырғаныңызды онша қолдамаймын. Неге? Өйткені сол таксистердің өздері ертең Динара ханым үйіне күн сайын дәрігер шақырып жатыр екен деп, өлім халін жатыр екен деп жариялауы мүмкін халқыма, білесіз ғой. Маған не істейсіз? Көлігім екі жыл болды сынып тұрғанына. Құрал саймандар қымбат. Ақша түскенде жасатармын. Ақша түскенде? Ақша не аспаннан түседі деп ойлайсыз ба? Қызықсыз, Дамир мырза. Ақшаны деген еңбектеніп табу керек. Дамир мырза. Тағы бір хат келді. Тап сол хат сияқты бірінші келгенде. Ашайын ба? Өзім ашайын. Ақшаны бүгін кешке саябаққа келсін деп жатыр. Не деген оңбаған адам? Егер ақшаны бүгін жібермесеңіз, сіздің құпияңызды барлық біліп қояды дейді.
сізді білмеймін, айтыр бүгін бір қатыгездің қолына қазіргідей көп ақша түсейін деп тұр. Сіз сонда оған ақша барып берейін деп тұрсыз ба? Енді не істейін? Бұл жерде ештеңе жазылмаған. Нақты құпияңыз. Қандай құпия екен жазылмаған? Менің ойымша, сіз ол қатыгезге қорқып жүргеніңізді білдіртпеңіз керек. Әйтпесе өмір бойы соның демеушісі болып өтесіз. Оның қолында арасында да компромат бар жоғын қайдан білуге болады? Қалай білсем екен? Рұқсат болса, Динара, мен кетуім керек. Компромат жоқ бекен де. Кім біледі? Батырхан. Батырхан білу керек. Ой, Аружан. Алло, я Аружан. Жоқ-жоқ, ұмытқан жоқпын. Бірақ бірінші колледжге кіріп шығайын деген ғой. Емтиханның нәтижелері шыққан шығар. Жақсы онда саған қарай келе жатырмын. Кездескенше. Бүгін тағы кімді өлтіріп келдің? Қалжыңдайтын тақырып тапсыз Асхат Мырза. Бұл жағдайлардың барлығы Динараның абыройына кір келтіреді. Сен өзің негізі өте қызық продюсерсің. Өз жұлдыздарыңды жарыққа шығарудың орнына өшіруге тырысасың. Бұл да керемет өнер шығар. Мені мазақ еткеннен ләзет аласыз ба? Мен білсем, сен тағы да қолыңдағы барыңды казиноға салып, әдеттегідей менің ақшаммен жауы үшін келдің ғой. Солай ма? Оны сізге кім айтып үлгірді? Бұл қалада рақшана айландырып отырған саусаққын санарлық адамдар бар. Соның бірі менің досым Ермек. Асхат Мырза, мен бар дүниемді сатып, шын, Асхат Мырза, егер мен оларға ақшаны қайтармасам, олар мен өлтіреді. Сіз оны жақсы білесіз. Мен саған түсінбедім. Мен саған не үшін көмектесуім керек? Ең болмағанда бір себебін айтып бере аласың ба? Ер адам жүрісіне қарап көп нәрсен байқауға болады. Саған қарасам, жағдайың нашар сияқты ғой? Жағдай шынында да нашар, Мадина. Не? Не дедің? Динараның үй қызметшісі ақын қоғынбайдың ақша сұрап отыр. 20 мың доллар. Жарайды. Енді ол ақпарат сол ақшаға тұрарлықтай болса. Оның несі жаман? Мадина, мен миллиардер емеспін. Мен жай ғана журналистпін. Менде ондай ақша жоқ. Ол жас. Сен жай ғана журналист болсаң, мені жанымда тұрмас едің. Рас па? Ал енді сөзді көбейтпей, ертерек жұмысқа кіріс. Жоқ. Сен мен түсінбей қалдым. Мен саған Динараға қарсы компроматты табуды айтып жатырмын. Мадина, не ғой? Сен маған сол ақшаны бере аласың ба? Қарызға, мен саған қайтарамын. Мен?
Олжас, мен ер адамға ешқашан ақша беріп көрмегем. Сен менен шын мен ақша сұрап тұрсың ба? Негізі, шаршағанда не айтып, не қойғанды өзім де білмедім. Ренжімеші, Мадина. Ойым шаршап кетті. Сен өте ақылды, өзіне сенімді еркексің. Әлде мен қателескен бе? Мадина, мен сен үшін тау қопарам. Мен үшін тау қопарудың қажеті жоқ. Маған жай ғана Динараның бүкіл құпиясын біліп, өзіне батыл, өзіне сенімді еркекті көрмеген. Онда күте бер. Мен бәрін сен қалағанда етем. Күтем. Күтем. Жақсы. Түсіндім. Рахмет саған. Сен бар ғой. Құмар ойыннан құтылмайынша адам болмайсың Батырхан. Егер емектің адамдары сені бұл өмірден жоқ қылып жіберетін болса, маған да, Динараға да үлкен көмек болар еді. Жоқ, сіз олай жасай алмайсыз. Өйткені мен сізге керекпін әлі. Ая. Әлде сіз ұмыт қалдыңыз ба? Мен сіз үшін қандай қадамға барғаным. Әлде керектіңізге жарап келе жатырмын. Солай емес пе? Жарайды. Мен сенің қарыздарың жауап беремін. Бірақ мен ескертем. Екінші рекс казиноның табалдырығын аттамайтын болы. Жақсы, түсіндім. Бұдан кейін казиноға барғаныңды естімейтін болайын. Айтпақшы, мына Динараның үстіне қара киім қатты жарасады. Сені жоқтайтын күні құлпырып жүрер сөзсіз. Көмектестіңіз. Жерге бір тастап, тіпті қорқытпа үлгердіңіз, Асхат мырза. Браво. Браво. Барлығы сіздің стиліңіз бойынша. Динара жесір қатын. Жағыңызға жылан жұмыртқаласын. Рахмет. Рұқсат болса мен кетейін. Тоқтаңыз, сіз Мадина үйіне келе жатсыз ба? Сіз оны танисыз ба? Біз негізі жақын таныспыз. Так. Соны мен? Сонда мен Мадина үйіне шығып келе жатырмын, ал сіз... Ал мен Мадина үйіне бара жатырмын. Еркімін, тірімін, баймын. Мен мұнауын кет. Еркімін, тірімін, баймын. Бүгін сен мен көңілімді түсіре алмайсың.
Мен келдім. Аружан, мен сенің осылай кешігіп келетінді білгенде, колледжге кіріп шығатын едім ғой. Ой, айтқаннан қайтпайтын қырсық құрбым мен. Уайымдамай, сен бұл колледжіңе әлі 5 жыл бойы шаршап күнде барасың. Айтқаның періштенің құлағына шалынсын. Кеттік пе? Қаз тоқтай тұр. Дайындалып алайықшы. Жақсы. Менің естуім бойынша, бұл әйел қарт кісі екен. Демек, көзі көрмейді. Сол үшін тез жинамызды қайтамыз. Аружан, сен есің дұрыс па? Олай істеуге болмайды. Мен есім дұрыс емес екен, енді біліп тұрсың ба? Білмеймін, білгім де келмейді. Ал қарт кісілерге керісінше сыйластық көрсету керек. Ал жұмысты алдың ба, оны дұрыстап жасау керек. Сенің мына қағидалармен өмір сүру қиын екен, білесің ба сен? Аружан, мен қағидамен емес, адал жолмен өмір сүретін адаммын. Әсел, мына жұмысты тапқан мен, демек, біз не істейтінімізді мен шешем. Сондықтан, сен ақтер көптер болмай қой. Эрик. Мадина, сәлем. Сіз маған тағы да әсем гүлдерді алып келгенсіз бе? Әрине. Кәдімгідей, нәзік қызша сызыла қалыпсың ғой. Эрик, Олжас, бұны қалай түсінуге болады? Түсінбедім, керісінше маған түсіндіріп беріңіздерші. Сіздер тіпті бір-бірлеріңізге сен деп сөйлейсіздер ме? А, мүмкін жақын қарым қатынастар шығарсыздар. Арсыз ойларыңызды айтудың қажеті жоқ. Қол тигізбес, адал қыздың рөлін сұмдық-сұмдайсың. Бірақ шын мәнісінде еркектің басын бір уақытта қатырып жүрсің. Майдина, сізден дәл осындай қадамды күткен жоқпын. Эрик, айтыңызшы, сіз өткен айда қайда демалдыңыз? Мальдив аралдарында. Ал сіз Олжас, көршілерімнің құбыры жарылып, үйімді су алып жатқанда сіз қайда болдыңыз? Білмеймін, есімде жоқ. Ал мен осында болдым. 4 жыл бойы күні-түні демалысшы жұмыс жасап келем. Не үшін? Білесіңдер ма? Не үшін? Өйткені бірің Мальдив аралында, ал бірің қайда жүргенің белгісіз. Сендер түсінбейсіңдер мен. Өйткені мен жалғызмын. Бірақ Мадина мен. Арқа сүйер азаматым жоқ. Мадина, мен... Сендердің құр уәделеріңмен гүлдеріңе маған не пайда? Сосы мен Мальдив аралына біреулерің сияқты демалуға емес. Клип түсіріп, жұмыс істеуге барам. Тіпті не айтарымды білмей тұрмын. Не айтасың? Мен сендерге айтам. Қызықты факт айтайын сендерге. Бағанадан бері сендерге ағымнан жарылып, ішкі дүниемді ақтарып отырмын. Ал сендер, көздерің қайда сендердің? Сендердің көздерің мен төсімде. Сонда не мен сендерге қуыршақпын ба? Мадина. Мадина, негізі. Батырхан келді ма, Айнұр? Жоқ, таңертең кеткеннен әлі келген жоқ. Тыныштық па? Түріңізге қарасам, алаңдаулы сияқтысыз ғой. Сен не адамның бетіне қарап, не болғанын білетін болғансың ба? Кешіріңіз. Жай көңілгеніңіздің жоқтығын байқап, көз адамның айнасы деген осы шығар. Айна демекші, ана гардеробтағы айналарды барып дұрыстап сүрші. Мен кеше ғана... Значит, дұрыс сүртпегенсің. Барда тазала. Айғыз-айғыз айналарды жек көрем.
Мадина, кешірім өтінем. Мадина, мен ті кешірш. Я, сіз нағыз нәзік гауқартасыз. Мойындайым, біздікі дұрыс болмады. Мадина, шында да сен ерекшесің. Біз, мен, мен сені шын жақсы көрем. Сені тек қана сұлылығың үшін жақсы көрмейм. Сен маған күш бересің, Мадина. Мадина маған сенім береді. Я, сіз кез келген жаңын шабыттандырасы, Мадина. Сендердің құр сөздерінен шаршадым. Шынмен шаршадым. Мен жалғыз қалдырындаршы. Мадина, біз... Мен айыбымды жуып шай үшін айтыңызшы, не істей алам? Мадина, мен де бәріне дайынмын. Менің махаббатымды сезінгің келерің келсе, біріншіден өздерің махаббаттарын дәлелдей біліңдер. Ары қарай сөйлесеміз. Мадина, енді... Оның қалай жасайтын енді мен сіздерге түсіндірмейтін шығарым? Мадина. Есік әне шығындар. Шық деп жатыр, шығыңыз. Саған да шық деді. Мадина, мен... Сен де шық. Жақсы. Түсіндім, Мадина. Қайталаш. Я қалдыр. Нешек. Менің мұна өмірді қалай жек көрдіңді білсен. Жұлдыздай жарқыраған жарымын көлеңкесінде жүргенмен әптен шаршадым. Барлығы динары үшін, әрқашанда динары үшін. Ал мен ешкім ойламайды. Жоқ әлде түкке тұрғысыз адам ма, а? Дұрс, олай емес. Мысалы сен, айтшы ма. Мені кім екен танесі ма? Кешіріңіз жоқ. Көрдің бе, ешкім таным. Явный пример. Барға тапсырыс. Келіңіз. Сен Максим танымын жұсын ба? Динара Жұмабаева кеу ғой? Білем, бірақ білмейін кейіп таныптым. Өстен құпияларым саған айтқан деп басымызға бөліп отырым. Ой, несіне барқасын? Біздің жұмыстан қалай шығып кеткен байқамай қалмаш. Керек еді маған олар құпиясы. Нешек, бергеш. Я, қазір. Алып тұсташы ма? Немене мұнай ерге үйіп тұстапсың ғой бе? Кесіріңіз. Ашулы солай. Ана қатын қанымды ішті. Кім? Динарың көмекшісі ма? Ие. Ие, енді мың доллар дейін оңай ақша емес. Көп. Қайдағы мың доллар? Жиырма мың доллар. Жиырма мың доллар сұрап жатыр ма? Ие. Темек құндақ парат болған ғой. Мен ол ақшаны қайдан табам? Ол ақшаны табу үшін қандай жұмыс істеу керек? Сен осы Динара жайлы кітап жазып жатқан жоқсың ба? Неге соны сылтауратып оның үйіне кіріп алмасқа? Мынауын табылған ақ? Е? Сонда ана ақшаға құныққан Айнұрсыз ақ, ол үйге жол табам. Қазір. Динара ханымның жеке нөмірі. Жаның кіріп рахаттанып қалдың ғой. Алло, Динара ханым, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Мен ғой Олжас, сіз туралы кітап жазып жатқан. Динара ханым, мен сіздің көп уақытыңызды алмайым. Динара ханым, мен не... Қоя салды. Көрдің ба? Адам ғой сөйлеспейді.
жүректері қатып қалған. Ендеше жүрегі қатып қалса, оны жібіт. Ол әйел адам емес пе? Еркек ретінде оған көңіліңді білдірім. Сосын өз ақпарлығын айтып береді. Сәуле, сен есің дұрыс па? Ей, ол жасы келген қатын ғой. Ол жас шығармашыл адамдар қартаймайды. Сен жақсылап көңіліңді білдір, ары қарай барлық жақсы болатына сендім. Негізі, мынауың идея. Негізі, көмекші таңдауда қателеспеген жөн. Рахмет. Ақаш жоқ. Ал мен жайғына көмекші болғым келмейді. Ой, қыздар, мендегі бар жаттың бәрі осы. Жуатын да... Ауырапай, әкеліңіз. Өзім алайын, рахмет. Ой, Шолпан деген қандай жақсы қыздар жіберген мағана. Бірінші мына жұмысты бастамастан бұрын менмен бірге шай ішіп аларсыңдар. А, жоқ апай, әуре болмай қойыңыз, біз асығызбыз. Жәрегім, өздерің біліңдер. Онда ақырындап жинай беріңдер. Бірдеме керек болатын болса, маған айтыңдар. Жәре ме? Ішпейміз деген нес? Шаймен бірге тәттілерінен де ауыз тиетін етіп қой. Өзің емес пе ерте бастық тез бітеміз деген? Сен осы өмір кезірсінен жүретін адамсың, я? Өмір бірдеген түсінбейсіне жүресі. Сенің орында жұмыс жасағым келеді, Нұрлан. Күні кешке дейін қаланы аралап қыдырасың. Қолың босса болды, интернетте отырасың. Рахат өмір сенікі бар ғой. Мен жаңалық оқып отырмын. Ал мен таңның атысынан күннің батысына дейін белім талып жұмыс жасаймын. Жаңалықтарда не депті? Біздің бастығы жайлы жағымсыз жаңалықтар жазылыпты. Жағымсыз жаңалық? Кеше 21 жастағы Алина Мұсаеваның өлденесі өзінің үйінен табылған. Ел аузында оның Батырхан Жұмабаев пен көңілдес болды деген жаңалықты есіп жүр. Көңілдесі? Тура сол жазылған ба? Мәссаған, демек, біздің бастық та күдіктілердің қатарында ма? Как всегда, как всегда. Өзің етіп айтсыңдар ма? Кешіріңіз. Ағыла сыймайтын жағымсыз жаңалықтар оқы отырғамыз. Жағымсыз жаңалықтар бұл үйде айтылушы болмасын. Кешіріңіз. Нұрлан, тез соқшы телефон Батырханға. Срочно керек болып тұрмаған. Сізге сол күйі қоңырауларыңызға жауап бермеді ме? Сенің жұмысың қанша? Лезеш везде. Аружан, сен алақаныңа қарап болашағыңды болжап отырсың ба? Ой, жоқ. Бүгін біздің базарға қомағай горилла сияқты біреу келген ғой. Бүкіл тауарларым жерге түсіріп алды. Сон бәрін жинайым деп, алақаныма тікіне кіріп кетті. Әкел шығарып берейін. Ой, шығарамайсың бәрі, бұл кішкентай аламайсың. Жарайды, өзім білім. Ахметов, Таниял, Таниял, бар! Кет! Сергей, досым, мен де барым! Әке, шығал! Жүр, әке, мен бөлсек бұл жағдаймен. Саландамыз, қалмайды. Ура, мен де өттім! Құттықтаймын. Ой, саламатсыз ба, Азамат Айбекұлы. Рахмет, үлкен. Қаз, кешіріңіз. Қап, мен жоқпын ғой. Сапқара, бәлігін бар шығын. Жоқ, жоқ, Амина. С
Сіз түстіңіз емес пе? Кім іздеп жатсыз тағы? Құрбымды Әсел Исмайлова. Мынау списокта жоқ қой деймін. Ол қыз үшін біраз сөз таластырдық. Жолы болмады ол қыздың. Қалай ол арамыздағы ең талантты еді ғой. Иә. Ол қыз үшін қолымнан келгеннің барлығын жасадым. Бірақ оның әлі де мүмкіндігі бар. Шын ба? Иә. Қазір басшылық ойланып жатыр. Менің ойымша директорға тікелей барып сөйлескен дұрыс. Бір орынға екі адам алуы мүмкін. Себебі біздің тәжірибемізде бұрын болған ондай жағдай. Жарайды, мен оғынымды. Тез хабарласайын. Ол бүгіннен қалмай келу керек. Әзірге ешкім тізімді көріп, құжаттарға қол қоймай тұрған кезде. Жарайды, рахмет үлкен. Сау болыңыз. Жақсы, сау бол. Арзан, не болды саған? Аяғым қайырып алған сияқтымын. Қатты ауырып отырмын ба? Тиіспе, ауырады. Ай-ай. Не істедік? Қатты. Ой, не болып қалды қызым? Не болды? Аяғым қайырып апты. Байқамайсың ба, балама? Апай, сізде мұз бар ма? Мұз дейсің ба? Иә. Қазір қарап көрейін. Қазір. Арзан, мен де қарап көрейін, иә? Өзім. Алло. Жоқ, бұл әсер емес. Оның жақын құрбысы. Бүгін колледжге ма? Жоқ, ол бос емес. Бос емес дедім ғой. Аружан, жоқ екен, бірақ мынау бар. Әкеле. Қатты ауырып тұр ма? Ой, қызым ай, мынау менен байлағышы кел. Кел ғой. Динара ханым, шақырдыңыз ба? Иә, шақырдым. Батырханмен хабарластың ба? Жоқ. Баронда машинаны дайында, мен қазір киімді астырып шығамын. Қалаға шығуымыз керек жұмыстармен. Жұмыстармен? Кешке ма? Дәл қазір. Қайным, маған не алып келдің, тесіз көрсетші? Еркін стильдегі кешкі көйлектер. Кешегі кештен кейін саған киімсініп жатқандар көбейіп жатыр. Сондағысы, сұхбатта дизайнерге рахмет айтқансыңыз. Сені мұндай көңіл киіммен көрмегелі көп болды. Зергерлік компания ұсынған келісімшартқа қол жеткіздің бе? Жоқ әлі, бірақ Ерік мені бүгін таң қалдырды. Олжас екеуім мен үшін төбелесе жазады. Қош, сосын? Сосын екеуім мені сұрақтың астына бала бастады. Дәл осы жерде. Ал сен не дедің? Мен айтатын сөз табам ғой. Екеуін кешірім сұратқызып қойдым. Сендер мені керекті деңгейде жақсы көрмейсіңдер. Мені сыйламайсыңдар деп екеуі кешірім сұрап кетті. Мандинка, осы сен қалай еркектердің басын шыркөбелек айналдырасың. Сіріңмен бөлісші. Оның бір ғана сыры бар, Жазир. Ешқашан ешкімге ғашық болма. Сол кезде сен ешкімнің алдында әлсіз боламайсың. Әгөлік қалай? Екіншісін құрқыр. Әдемі. Қазір мен саған өзім ашып көрсетем. Бағанадан бері таңғалып отырмын да. Бірінші рет көріп тұрмын сіздің спорттық киімді кигеніңізді. Өте сұлусыз. Рахмет, көп-көп. Бүгін
менде демалыс деп айтуға болады, сондықтан өз шаруаларыммен айналысуды жөн көрдім. Бір өкініштісі, кошелегімді үйіме тастап кетіппін. Динара ханым, сізге көмектесудің өзі мен үшін өте үлкен мәртебе. Рахмет сізге. Қолдағаныңызға көп-көп рахмет. Маған тек 5000 доллар ғана жетеді. Өткенде сізді басқа компанияның әшекейін киіп шыққаныңызды көрдім де. Шынымды айтсам, бір түрлі болып қалдым. Қапа болдым ба, қызғанып қалдым ба? Ренжімеңізші мақсатым. Біз контрактіге қол қойғаннан кейін көңіліңіздің түсуіне ешқандай да себеп болмайды деп сенем. Рахмет көп-көп. Мен сізге расписка жазып берейін бе? Кешіріңізші. Мен бұл қаржы әлемінде ештеңе де түсінбеймін. Айып етпесеңіз. Жоқ, қолхат керек емес. Кабинет лық толған камера. Айтпақшы, келісім шарт демекші. Мен сіздің ұсыныс жайлы кідіріп қалуыңыздың себебін түсінемін әрине. Иә. Батырхан, Алина, ана оқиға. Өкінішке орай сіздің мінсіз абыройыңызға нұқсан келтірді. Қайтеміз енді. Сол баяғы журналистердің жасап жүрген жұмыс қой. Таңым бар соларға, осы тілшілерге. Қалай адамды білмей, Батырханды білмей, мүлде білмей. Сонда жаман нәрсені жазады. Түсінемін. Бірақ нәрсені түсінбей тұрмын. Қалайша сіздей сұлу, керемет жанның таңдауы Батырханға түсті. Ол менің таңдауым бес. Ол жүрек таңдауы, махаббат, любовь деген сияқты. Жүрек, түсінем. Мен әлі Батырхан Жұмабаевтың барлығына кім екенін көрсетемін. Одан да мына екі сұлуыңызға шампан күш. Шампан ішіп шалқысын. Мәселе шампанда емес, мәселе кіммен ішінде. Продюсер жігіт бола ма? Қоңды күйдір олма. Қандай қорқынышты кино қарап жатсың? Ол кино емес қолмам. Ережеш жекпе-жек ерлерге арналған спорт туры. Мен таныстырғалы жүрген қыздар менде осы ауыр спорт туралы сөйлеспексің бе? Олардың өз келетін түрі бар ма? Маған үйтіп көшеге жүрген әйелдің қажет жоқ. Жаға, жақсы қыздар. Балалар үйінде өскен. Бір оның аздап енді мінезі бар, ал екіншісі жайыл. Бір сөзбен айтқанда, ақылды қыздар. Онда тезірек кесін, әйтсе мен ұйықтап қалам. Қазір келеді. Уақыттар да болып қалды. Мен тағы да пісіре берейін. Бұрылдарым ұйықтарсына жетіп байы дейін. Аружан, қонақта көрген сіздік танытпа, жат емес пе? Біле білсең, қарт кісілерге тәтті жеуге болмайды, зиян оларға. Ал мен көңіл күйім көтерілу үшін, оның үстіне аяғымның ауырып тұрғанын ұмыту үшін маған өте қажет. Ой, құлындарым, мінекей сендердің еңбек ақыларың. Көп-көп рахмет сендерге. Сізге рахмет, апай. Шай үшін де өте тәтті екен. Шай алып отырыңдар. Келі қой, шай құйып берейін. Сіз бізді жиірек шақырып тұрсаңызшы, бізге ақша артық етпейді. Әрине, шақырам. Шай құй. Шай ауайтсақ, тым кеш болып кетті, е? Ғафур апай,
Жақын жерде аялдама бар ма? Я бар. На үйден шыққаннан кейін солға қарай бұрылсаңдар, 50 метр жерде автобустың аялдамасы бар. А, рахмет. 50 метр? Мен мына ауру аяғыммен ол жаққа дейін жетпеймін ғой. Мұнда не істесек екен? Такси шақыртайық. Такси? Қымбат қой. Бірақ бізде басқа малымыз жоқ. Ауыр апай, сізде такси номер бар ма? Менде бар. Қазір. Рахмет, Ұрлан. Мен осы жерде күт. Сіз жалғыз бармақсыз ба? Әрине. Мен кішкентай қыз емеспін ғой. Мына жерде ер адамның жалғыз өзі жүруге қорқады ғой. Мен сізбен бірге барайын. Жоқ дедім ғой саған. Бұл істі мен өзім бітіруім керек. Ақшан өзін түрі саласың ғой, ә? Әйтпесе мен аяғыма ауырып барады. Мен барып демала бірінші. Әрине, бара бер. Артыңнан барам ғой қазір. Аға, сізде ұсақ шыға ма? Ақшаңыз екен ғой. Қазір барып көрейін. Телефоныңызға біздің такси қызметінің құрылғысын орнатып алыңыз. Әрбір 10-шы заказ тегін болады. Рахмет, ыңғайлы екен. Сау болыңыз. Қарындас, ақшаңызды алмадыңыз. А, рахмет үлкен. Сау болыңыз. Жақсы. Жолыңыз болсын. Маған жұлдыз хабарласып тұр ғой. Фируза апай, біз келдік. Кештетіп қайда келе жатсыңдар? Қайда жүрсіңдер? Қыдырып жүрген жоқ, біз жұмыстан келе жатырмыз. Е, горилла? Сұқақ қыз. Бұл ненің бөлмем? Мен сені бір красавчик шығар деп елестетіп жүрсем. Өз қолыммен бәрін жойын дедің бе? Ерте ме, кеш пе, бәрі деп. Сенің есімдерің Динарада. Ал мен оған қарсылас бола алмаймын. Ол менің жұмысым. Ал менің көңілім басқа елде. Динараның күйеуі Батырхан Жұмабаев жайлы не жазып жатқанын оқыдың ба? Динарамен мына келісімшартқа соға болмайды. Сен не істеп жүрсің бұл жерде? Динара ханым, мен жай ештеңе. Сенен бір сәт көзімді алған мезетте маған бүгін адалдығымды сөз етті. Жүрегімде жалғыз өзіңсің сол жайлы. Қайта-қайта сұрай беруін қажет пе? Сүйі, сіз ғанасыз өмірімнің